Оңтүстік Кореяда шамамен 30 миллион блогер тіркелген. Бұл жергілікті блогерлер ассоциациясының мәліметі. Егер таңғы шығы елінде 50 миллион адам тұрса, әрбір екінші тұрғынның интернетте өз парақшасы бар деген сөз. Корейліктердің YouTube арқылы қанша табыс табатынын тілшіміз біліп қайтты. Мин Кё Ханның әр минуты алдын-ала жоспарланып отырады. Күнде түсірілім, жарнаба берушілермен кездесу сияқты жұмыстардан қолы босамайды. Ал кешкісін үйде бейне монтажбен айналысып, одан қалды жеке парақшасына жазылған адамдармен байланысқа шығады. Ісі қауырт, соған қарай табысы да қомақты. Қазір тіпті жеке директор мен режиссері бар. Сауатты жасалған бейнеролик мыңдаған доллар табыс әкелсе, оның дәуірі жүрген емес пе? Например, просто миллион. Бейнероликімді миллион адам қараса, 200-300 доллар табыс түседі. Егер ағылшын тілінде сөйлейтін елдер үшін немесе Жапонияға жасалса, табыс 10 000 долларға дейін жетуі мүмкін. Айырмашылық жер мен көктей. Сондықтан бұл жұмыспен айналысқан барлық досым негізгі жұмыстарын тастап, тек YouTube-пен ғана нәпақа тауып жүр. Аптасына бар жоғы бір-екі рет ғана бейнеролик салып отырады. Кёнха Корей косметикасын жарнамалаумен ақша табады. Орыс тілін жақсы меңгергендіктен парақшасына жазылғандардың басым бөлігі Қазақстан мен Ресей тұрғындары. Қазір оның инстаграмына 158 мың, ал YouTube парақшасында 500 мың адам тіркелген. Кёнханың айтуынша, бұл жұмысы алғаш рет Алматы мен Мәскеудегі өмір жайында түсірген бейнероликінен басталды. Қазақстанға барғым келеді. Естуімше, қазір қазақ елі қарқынды дамып келеді. Құрт жасайтынын білемін. Өзге тағамдарының да дәмін татып көрсем деймін. Блогерлік іспен кезгелген жаста айналысуға болады. 72 жастағы Пак Макненің жұмысы бұған дәлел. Қоғаммен қарым-қатынас болмаса, есте сақтау қабілетінен айырылуы мүмкін деген дәрігердің кеңесінен кейін Пак Макненің өмір туралы мемуарларын немересі YouTube желісіне сала бастаған. Парақшасында қазір 900 мың адамы бар. Егде жастағы әйел тіпті Google мен YouTube-тың басшыларымен де кездесіп үлгерген. Мин Кё Ха YouTube-та табыс табамын деушілерге үнемі видео салып отыруға кеңес береді. Айтуынша, Кореядағы жарнама берушілер роликті қанша адам қарағанына емес, аудиториясы неғұрлым көп адамға төлейді. Кё Ха болашақта Қазақстан, Ресей мен Кореядағы видеоблогерлерді Корей компанияларына таныстыруды жоспарлайды. Осылайша, үш елдің өзара тауар айналымын арттыруды мұрат етеді. Арайлым Жақсылық Қызы Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.